Әлия Молдағұлова дейтін қазақтың қызы. Соны өзім айттым, сен үйде отыра алмайсың. Қой. Ақын жазушы менімен бірге жүр. Ой, қайда кетіп қалдың? Не қайда, шыным. Ой, соны енді. Қызсыз соғысқа бармаймын дедім. Әлия Молдағұловаға жүр, соғысқа барамын деп айтты. Әлия Молдағұлова. Мәндік Мәметова дейтін қазақтың қызын сұранып алдым. Мынау сен жазушылар одағына давай менімен бірге қыздар да қатыссын. Дұрыс па? Одан махаббат жоқ. Дұрыс па? Тек қана соғысқа қатысу керек, атысу керек. Мен соғыста сен Мәметоваға ғашық болған екенсің. Сен аузыңа сөз салмай ақ өзім мақтан, өзім айта беремін. Мен сол соғыста Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге болдық. Осыны өлең жаттап алмайсың ғой. Қалай келіншек болып түстің, айтшы.